лежат. Бұл мүсілім, ислам, имран атта тұстарлар. 25 жастағы қарлығаштың үшінші құрсақ көтеру екен. 35 аптада айы күні толмай толған сәбилердің салмағы небәрі 2-2 жарым келінің арасында. Бүгінде балаларын бауырына басып, төбесі көкке жетіп отырған жасана жүктілік кезеңінің ауыр өткенін жасырмайды. Мен сәл-сәл қиындау болды. Оңай деп айта алмаймын. Қалай ажыратасыз үшеуін? Үшеу пока онша ұқсамайды, үш түрлі сияқты, өзіме білмеймін. Бірінші кездері шатасып, ажатамай сөйтіп мұрылған едім, бірақ ұжы қазір ажаталам. Тыныс алу жолдары дұрыс жетілмей туылған нәрестелердің үшеуі алғашында жасанды жолмен тыныстандырылған. Айы күні жетпей туылған сәбилер 12 күн дегенде жетіліп салмақ қосыпты. Ал ақ халаттылар балалардың бері қарауына анасының байсалдылығы да көп септігін тигізді дейді. Өзін ұстауына байланысты нәрестелер міні 12-ші тәулік. Бүгіндікке жағдайлар қанағаттанық болған екен, ауылдарына үйіне шығарып жатырмыз. Перзентхана босағасын жағалаған туған туыс үшемді бауырға басқанша асық. Айта кетейік, соңғы 10 жылдың ішінде облыста жыл сайын 7-13 үшем дүние есігін ашады екен. Осы уақыт ішінде 81 үшем туылды дейді дәрігерлер. Ал жыл басынан бері күнге келіншектері 4 үшемді өмірге әкеліпті. Мақпал Арыспаева, Бауыржан Жүсіпов, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.